Армыз тұрқыметті телекөрмен эфирде тобыл тұмысы бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Алдағы 90 минутта сіздерге танымды ақпараттар, пайдалы ақпараттармен бөлісуге тырысатын боламыз. Сондықтан арнамыздан алыстамай, бізбен бірге бір толқында болыңыздар. Ал біз сіздердің бізбен бірге екендеріңізді, сіздердің қолдауларыңызды сезіну үшін 54-39-04 байланыс телефонына хабарласып, біздің әңгімеге ортақтасып, өздеріңіздің жақындарыңыздың туған күндерімен, мерекелермен құттықтауға мүмкіндіктеріңіз бар екенін еске саламыз. Сол үшін біздің тікелей эфир номеріне хабарлассаңыздар жеткілікті. Немесе оған мүмкіндіктеріңіз болмаса, экранда көрсетілген WhatsApp желісіне өздеріңіздің хабарламаларыңызды қалдырсаңыздар болады, біз міндетті түрде оқитын боламыз. Ал бүгін сіздерге көтеріңкі көңіл күйде жарқын әңгімелесуге уәде беретін боламыз. Дорогие наши телезрители, добрый день! И, конечно же, мы рады вас приветствовать. На улице отличная погода, и это не может не радовать. Полтора часа мы с Игорем будем вместе с вами и, конечно же, будем делиться только самым прекрасным настроением. Мы работаем в прямом эфире, номер студии 54-39-04. Всегда, в любой момент, вы можете позвонить к нам в студию, поделиться своим настроением, а также задать вопросы нашим замечательным гостям. Құрметті телекөрермен, бір-біріміздің көңіл-күйімізді көтеріп, күнімізді шуаққа, шаттыққа толтыру жүру әр қайсымыздың қолымыздан келетін игі іс екенін ұмытпайық. Сондықтан біздің бағдарлама арқылы сіздер осындай игі істі жасай аласыздар. Ол үшін бізбен бірге болсаңыздар жеткілікті. Құрметті көрермен, біз сіздерге бүгін барлық жылуды беруге уәде береміз. Ал сіздер осы жылулықты күні бойы бойларыңызға сіңіріп, жақсы көңіл-күйде күндеріңіздің аптаның соңғы күндерін жақсылыққа толтырсаңыздар жеткілікті. Ал бізде құшанұр қоңырашылаған көрерменіміз бар екен, ендеше тыңдап көрейік. Сәлеметсіз, тікелей эфирдесіз. Добрый день. Здравствуйте. Здравствуйте. Да, здравствуйте. Здравствуйте. Айгерим. Здравствуйте. Здравствуйте. Вас приветствует Качар Костина Мария Васильевна. Как ваше настроение, Мария Васильевна? Да ничего, пойдет. Согласно возрасту. Знаете, в моем возрасте все бывает. Вот, поэтому я еще рада и счастлива, что могу с вами общаться, что могу вам позвонить еще. Со зрением, конечно, проблемы большие, но ну, куда деваться, уже ничего не помогает. Так что, а вы мне помогаете, жить дальше помогаете, потому что мы вот живем в такой прекрасной стране. Так живем дружно, хорошо, все уважаем друг друга. Это ж такое счастье. Ну что можно, нужно еще человеку? Все, да. Пенсию дают вовремя. Ну все есть у нас. И вы такие счастливые, красивые. Господи, дай Бог вам всем счастья огромного-огромного, самого лучшего всего, чего я вам желаю. Чтобы спасибо были все большое. Живы и здоровы, самое главное. Ну вот, чтобы были все живы и здоровы, я вот, знаете, придумала такую эту. Прочитаю вам. Да, конечно, мы вас слушаем. Да. Главная национальность в мире – это хороший человек. Приносит счастье всем, улыбку, смех и всем успех. Главная национальность. Главная национальность. И это точная реальность. Самый лучший человек имеет всегда успех. Казах, русский, немец, узбек, белорус, армянин, грузин и много-много национальностей, которые в нашей стране есть. Если каждый человек приносит счастье, доброту, мир на этом свете, всем поможет, никогда не унывает и все успевает, хороший человек таким бывает. Это национальность такая, хороший человек. Стать мы все такими должны, человеком хорошим быть должны. Хорошие люди везде нужны. Пусть будет главная национальность, хороший человек. Давайте нацию такую приобретать. И тогда мы будем счастливы и сможем спокойно, мирно спать. Вот так вот. Какие успех вот нашей страны, стрелки. Это сказал Назарбаев, труд каждого человека. А у нас есть труд, пока есть работа, все работают, все ходят на работу, все счастливы, и поэтому... Я вот так вот. Пусть будет хороший человек. Это нет разницы, кто он по национальности, но чтобы он был хороший, добрый человек. Вот как мы с вами, мы добрые. Я себя считаю добрым человеком. И вас всех тоже, потому что у вас программа такая добрая. Потому что вы работаете для нас, для народа. А это самое главное.
Я вас люблю всех. Спасибо большое, Мария Васильевна, за такие прекрасные строки. Действительно, несмотря на национальность, нужно всегда оставаться человеком и сохранять в себе доброту. Құрметті көрермен, дәл осылай бізді қуантқыларыңыз келсе, біздің тілей эфирге қабарласып, өзіңіздің ойларыңызбен бөлісуге болатын тағы да еске саламыз. Абарлығымыз жақсылыққа, жақсы нәрселерге ұмтылу керегін есімізге салған біздің көрерменге тағы да алғысымызды білдіреміз. Ну что ж, я думаю, что настало время по традиции узнать прогноз погоды на предстоящий день. Ауа райын біліп алайық, кейін бағдарламамызды әрі қарай жалғастыратын боламыз. Жадан қосылған көрермендер болса, тағы да қайырлы күн дейміз. Сіздердің бізбен бірге болғандарыңыз үшін алғысымызды білдіреміз. Ал сіздердің бізбен бірге екендеріңізді бізге білдіру үшін, бізбен бірге бір толқында болу үшін студиямызға хабарласып, өздеріңіздің көтеріңкі көңіл-күйлеріңізбен бөліссеңіздер, жақындарыңыздың туған күнімен құттықтасаңыздар, немесе тағы басқа мерекелермен құттықтасаңыздар әбден болады. Біз сіздердің қоңырауларыңызды асыға күтетіндерімізді еске саламыз. Сіздердің қоңырауларыңыз әр бізге берген кері байланыстарыңыз біздің жұмысымыздың ары қарай өрбуіне және біздің осы салада бар күшімізді салып тек жақсы ақпараттарды сіздерге беруге жігер беретінін тағы да еске салғымыз келеді. Да, Герим, все верно говоришь. Действительно, дорогие телезрители, мы всегда рады обратной связи, поэтому звоните к нам в прямой эфир 54-39-04. А также вы можете смотреть нас всегда в онлайн-режиме на сайте kustanaytv.kz. Если пропустили ту или иную программу, также можете зайти на сайт и посмотреть ее. Тамирис, қазір түрлі жаңа мамандықтар, жаңа кәсіптер шығып жатыр. Бүгін біздің бағдарламада осы туралы көбірек әңгіме болады секілді. Ендеше біздің қонақтарымызды көп күттірмей және сіздерді де көп күттірмей бағдарламамыздың негізгі бөліміне көшеміз. Бірақ ол әуенін әсем әуен сіздердің көмектеріңізге арналады. Осыдан кейін біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастыратын боламыз. Оставайтесь с нами.
сені сүйу мен үшін тәңір жазған заңдылық жан тербеген сазыңнан сенің еркен назыңнан жан гүлім ау жараланса жазылған гүлім гүлім гүлімсің арманымсың шырымсың бақытымсың базарымсың сен махаббаттың жырын ай жүрегімнің сырын Гүлім, гүлім, гүлімсің, арманымсың, шырымсың, бақытымсың, базарымсың сен. Махаббаттың жырынай, жүрегімнің сырынай, арман гүлім, ажарымсың сен. Арман гүлім, ажарымсың сен. Студиямызға жаңадан қосылған көрермендер болса, тағы да қайырлы күн дейміз. Күндеріңізге сәттілік тілей отыра, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Студиямызға алғашқы мейманымызды келіп жетті Неше Тәмелес, сіз кезегінде. Я с удовольствием представлю нашего замечательного гостя. У нас в студии Арсен Бекенов. Он является мобилографом. Да. Добрый день и добро пожаловать к нам. Добрый день, спасибо, что позвали. Да, я занимаюсь мобилографией в Кустанае и развиваю, стараюсь развиваться это вообще в Кустанайской области. Арсен, все-таки мобилография, наверное, молодое поколение знает, что это такое, да? Давайте разъясним, что это такое для тех, кто не знает и не слышал об этом. Ну, простым языком это фото и видео, сделанные на мобильный телефон. Без разницы какой. Вот. Абсолютно любой человек, по сути, занимается мобилографией. Сейчас у каждого человека есть камера, и он снимает там что-то для себя. Да, это уже, по сути, мобилография считается. Просто это чуть на более профессиональном уровне называется мобилография, где ты уже, где у тебя есть заказы, ты там берешь заказы какие-то на съемку именно на телефон, а не на профессиональную камеру. Я думаю, что это набирает обороты популярности в нашем городе. Это развивается не так давно, да, как профессиональное вот именно что. Но сейчас уже, я думаю, что молодые люди активно хотят в этом развиваться. Это очень замечательно. Арсен, как вы пришли сами в мобилографию? Может быть, вы занимались и другим делом, поняли, что это не ваше? Вообще, я... Помните, когда еще вайны снимали? Да. Это... 17-18 год, и на тот момент я такой, блин, почему бы самому не попробовать это делать? У меня на тот момент был iPhone 5S, и я начал снимать вайны, и они довольно-таки неплохо начали набирать, вот. Потом я также продолжал снимать вайны, там что-то снимал для себя, но абсолютно никаких курсов не заканчивал, ничего такого не было. Потом в 2020 году, как вы все помните, наступил карантин, и начал качать ТикТок, вот, и я начал... Все сидели дома. Сидели дома, да, все начали посмотреть, что это за платформа новая, где не только видеоконтент. И я начал потихоньку изучать ее, и потом в сентябре меня заметили, позвали вести ТикТок-аккаунт, и с того момента я уже начал, наверное, получше развиваться в этом плане. Сначала я вел аккаунт, снимал просто, как вижу, там, обычная картинка, ничего нового. После я начал уже более углубленно это изучать, прошел там несколько курсов, вот, и перешел уже не только на ведение TikTok-аккаунтов, но и на съемку на телефон. Вот. А вот все-таки TikTok. Вот что самое главное в TikTok? Самое главное, наверное, с первой секунды заинтересовать зрителя, потому что там ты, по сути, бесконечная лента, и если ты в первые там 3 секунды не заинтересуешь зрителя,
то он пролистнет. А если он пролистнет, то твое видео не продвинется. Uh-huh. То есть продвижение видео в TikTok, по сути, зависит от досмотра видео. То есть, к примеру, 10 секунд видео идет, если человек на 3 секунде уже пролистнул видео, то твое видео, скорее всего, не попадет в рекомендации. Uh-huh. Вот. А, Эгерим, ты сидишь в ТикТоке? Ну, была тогда и туга, брак, он, да, я активно тогда им изучает, другие... Больше как зритель, yeah. да? Я, yeah. uh-huh. кибер креативты, до не верда карайтын болмаса, была и рекомендация, что у тебя клин секунда. Да, действительно, TikTok, наверное, надо было это подхватывать еще раньше, да, его, когда он развивался, или сейчас можно в любой момент? Нет, вообще, наверное, с того момента, как он на рынок Казахстана зашел, ничего не изменилось. В принципе, видео также uh-huh. выходят в рекомендации. Алгоритмы не особо поменялись с того момента. И, в принципе, даже если вы сейчас начнете, у вас там, вы можете какой-то... Очень хорошо, кстати, в Костанай залетает, если вы показываете костанайскую локацию. Потому что костанайцы, они такие, о, это же наш город. И досматривают видео, и оно выходит в рекомендации. Особенно там какой-нибудь трэш в центре города, да, uh-huh. какой-нибудь. Где там кого-то задерживают или кто-то танцует. Кстати, вот эти концерты, которые были uh-huh. в центре, они очень сильно были в рекомендациях. Да. Очень много да. видосов, да. Потому что именно TikTok, он сначала показывает зрителям, которые в ближайшем районе, по сути, uh-huh. живут. То есть на костанайцев он вышел, костанайцы такие, о, это наш город, классно, лайк, коммент, это Костанай пишут в комментариях, и потом это видео разлетается. Я радостно. Да, мои друзья, многие говорят, чем в Инстаграме закидывают что-то, в ТикТоке больше набирает активность, больше, быстрее можно много просмотров собрать. Да. Насколько это правда? Это, конечно, правда. Просто mm-hmm. сейчас Инстаграм тоже к этому приходит. Сейчас рилсы есть. Рилсы, да. Да, это, по сути, аналог ТикТока. Да, вот. Но все равно в ТикТоке более легкая аудитория. Mm-hmm. Там, ну, в Инстаграме можно очень легко наткнуться на хейтеров, да, mm-hmm. так называемых, которые напишут, что это ты там снимаешь, так, это неправильно, уят и так mm-hmm. далее. Ну, в ТикТоке тоже это есть, но намного меньше. Мне mm-hmm. кажется, я тоже заметила, что в ТикТоке достаточно больше такая вот аудитория, как будто добродушная. Они все заходят именно посмотреть видео. Да, отдохнуть да. после да, отдохнуть. Работы и так далее. А тут в Инстаграм заходишь, начинаешь смотреть истории там сначала, потом рилсы. Там такие... Я думаю, что сейчас уже, наверное, фотографию mm-hmm. закинуть это, я даже сама смотрю, это уже не так актуально. Да, согласен. Просто для истории закидываешь, для архива. Арсен, а как вы начали снимать на телефон? Насколько это было сложно? Вот вы сказали, да, что вы на тот момент снимали на 5S. Да. Сейчас я уже даже не знаю, как на него снимать. Нет, по сути, можно и на 5S хороший. Угу. Это не зависит от того, какой у вас телефон на самом деле. Угу. Самое главное – навык. То есть я вижу очень много людей, которые там покупают, что самый последний iPhone. Они 13 Pro Max uh-huh. покупают, самый дорогой, самый крутой, там uh-huh. выкладывают истории, там номер Каспи, Куримдек и так далее, да. И потом у них следующая история, трясущаяся картинка, да. Uh-huh. И ты такой думаешь, это точно 13 Pro Max? Вот. По сути, это ровность ваших рук, да. То есть на 5S вы снимаете, на какой-то Android. Самое главное, это просто уметь снимать телефон. Иногда я еще замечаю, что человек покупает, например, да, iPhone 13 Pro Max, uh-huh. я спрашиваю, для чего ты хочешь стать SMM или видео, uh-huh. мобилографом? Нет. Ну, а тогда для чего? Ну, то есть, наверное, именно для работы, там, конечно, качество очень классное, это помогает тебе да. в работе, да, но некоторые, конечно же, не хотят, как бы, применять телефон по достоинству. Много ли таких? Ой, да, очень много. Mm-hmm. Основная масса – это, в принципе, те люди, которые покупают телефоны, и они даже на 50%, наверное, не используют те функции, которые есть, к примеру, в айфоне, да? Mm-hmm. Я думаю, это больше как… Они видят, что у всех айфоны. Mm-hmm. На самом деле, сейчас очень-очень многих айфоны, там, начиная от семерки, заканчиваем 13-м. И плюс, наверное, Apple очень сильно поработала над рекламой, что все их телефоны берут. И, в принципе, вот. Угу. Я знаю, что вы запустили курс по мобилографии. Да. Расскажите о нем подробнее. Курс этот предназначен для людей, которые, в принципе, новички в этом. Угу. Которые
ничего особо не знают. Я рассказываю про то, как двигаться с телефоном, чтобы у вас не была трясущаяся картинка, про которую я говорил. Как расположить объект в кадре, чтобы он смотрелся органично. По правилам композиции, экспозиции, как свет выставлять. Как снимать вот эти знаменитые переодевашки, где люди там вырывают с себя одежду и прыгают в другой одежде, появляются. Вот это все у меня на курсе есть. И я простым языком рассказываю об этом. Вот буквально я тоже вот интересуюсь СММ, занимаюсь, и я заметила то, что вот эти вот переодевашки были в какой-то момент очень популярны. Делали все практически, все магазины, все бизнес, и также просто девушки показывали. Но сейчас я вижу, что наоборот стало такое более лаконичное, спокойное, ну вот именно видео. Как вот все-таки ловить эти все моменты и попадать в тренды? В целом, я думаю, Казахстан немножко опаздывает с трендами всегда. Есть такое. Ну, то есть на Западе это снимают, а у нас это там спустя. Сейчас это быстрее, конечно, раньше еще дольше было. Сейчас это быстрее, но все же, если увидите, что Запад так снимает, скорее всего, там лучше вот уже начинать, да, и вы будете первыми. И поэтому, я думаю, тут нужно... Я считаю, делать разный контент. Если вы, у вас, к примеру, магазин одежды, вам нужно и какую-нибудь классную переодевашку снять, и просто, да, там живая история, где человек говорит ассортимент какой есть, либо там просто на видео под спокойную музыку, как вы говорите, да, такое легкое видео, где там девушка позирует в платье и так далее. Как-то нужно это разделять, чтобы аудитории... Потому что, может быть, какой-то аудитории не заходят эти переодевашки, какой-то аудитории не заходят легкие видосы. Чтобы аудитория была больше, чтобы больше просмотров было, я считаю, что нужно делать разнообразный контент. Помните ли вы самое свое первое видео? Я помню свое самое первое видео. Там вообще ничего сложного не было. Я сейчас опять про вайны начну говорить. Мне почему-то пришла идея. У меня родители супер лояльные люди ко мне, они вообще никогда не говорили, что там не занимайся, что ты там с телефона лазишь, что-то там монтируешь, что-то никогда такого не было. И мне пришла идея, где я танцую какие-то современные танцы, да, простые движения, а папа их повторяет. Вот. И я папе сказал, типа, снимешься? Он такой, да ладно, давай. И видео заключалось в том, что я показываю движение, и он там через пару секунд повторяет это движение. И это очень сильно зашло, потому что когда взрослые, да, люди попадают в кадр, это еще больше привлекает внимание. И там у меня очень много комментариев, лайков было. Я такой, о, классно. А, я вообще вспомнил еще самое, это даже не видео было, почему я начал вообще вайны снимать на тот момент. Я пошел в стоматологию, это прикольная история. Я пошел в стоматологию лечить зуб, мне сделали обезболивающий укол. И у меня чуть опухла щека, и я картавил. Картавил и шепелявил из-за этого укола. Я домой пришел, открыл, достал телефон, открыл истории, начал записывать, как я смешно разговариваю. И очень много людей мне ответило. Я такой, вау, как это классно. И после того момента, кстати, вот этот, наверное, такой очень важный момент был, когда люди, когда я получил обратную связь от там своих там на тот момент, не знаю, там просто друзей, да, которые на меня подписаны в Инстаграм, и после того момента я начал снимать. Вот еще такой момент. Наверное, очень часто среди людей можно услышать то, что я боюсь, я стесняюсь снимать себя на камеру. Или даже идут в парке, там, я не знаю, много людей стесняются. Что вы можете посоветовать? Просто тут простой совет – это практика. У меня у самого такое бывает, что я иду и там вижу людей, такой, ладно, сейчас человек этот пройдет, я сниму историю. Да, такое бывает. Но в целом это ты привыкаешь к себе в кадре. То есть, когда ты снимаешь очень много себя, кому-то голос, например, не нравится, как он разговаривает. Что у меня за голос, когда я видео снимаю, мне не нравится. И спустя там 100 видео, там, грубо, да, говоря, ты уже привыкаешь к этому. И не запариваешься. Нужно меньше париться в целом. Мне кажется, наверное, здесь иногда
нужно себе давать понять, что всем без разницы, что ты делаешь, да? И никто, в принципе, не должен. Даже если они о вас подумают, да, извините, что перебил. Даже если они вас подумают, это будет там 2 секунды в сутки, да? 2 секунды, и такие, что он там снимает? И перелистнул. И все. В чем вам эти 2 секунды? Вы просто дальше начинаете снимать, и все. Посоветуйте всем новичкам, с чего нужно начать и как не перегореть. Интересный вопрос. Так, с чего начать? Просто взять камеру в руки, да? Кто-то вообще, да, ничего не снимает. В целом, сейчас почти все снимают. Угу. Такой тренд, да, что там у тебя там 10 подписчиков, ты такой, да, зачем я для себя сниму там что-то там? Угу. Вот я гуляю, да, по парку. Вот, с этого, я думаю, надо начинать. Просто если вам это вас тянет, вам это нравится, вы уже начинаете, да, там углубленно. На самом деле, вот я создал курсы, там такая информация укомплектованная в один курс. Вы можете это все в бесплатном доступе есть, просто там не будет системы. Там не будет системы, вам придется на Ютубе там открыть один видос, там как снимать на телефон, да, грубо говоря. Потом вы там посмотрели, потом вам еще что-то надо, вы опять вбиваете, там уже другой человек это говорит. Но там системы нет. Почему курсы хорошо? Потому что вы системно к этому подходите, и за там 3 дня вы базу получаете, с которой вы можете хорошо стартануть. Ну, еще плюс рядом есть люди, которые тоже вдохновлены. Да. И можно поделиться вот своим настроением. Да, да, да. Энергия. Это вот офлайн-курсы, что мне нравится от онлайн, что ты можешь как раз своей энергией поделиться, энергообмен, и это очень круто решает. Мобилография. Она стоит рядом все-таки с профессиональной съемкой. Профессиональная съемка не так выразилась. Мобилография и фотография на фотоаппарат. Ну, или видео. Да, или видео на фотоаппарат. Ага. Что вы можете сказать? Они стоят рядом вместе или все-таки сейчас лучше обучаться на мобилографию? Ну, к примеру, многие приходят так, что они начинают с телефона, а потом уже, когда они развили какой-то навык, они покупают себе профессиональную камеру. Но это чуть сейчас они начинают пересекаться. Именно видеографы, которые снимают на профессиональные камеры от мобилографов. Конечно, видеографов много, потому что эта сфера именно на профессиональную камеру, она дольше намного. Да. Она дольше намного. Но сейчас я замечаю, что вот мобилография появляется, и даже сами есть те, кто снимали кучу лет, там, 10 лет на камеру и переходят на телефон, да. Потому что это удобно. К примеру, ты снял на камеру, тебе нужно скинуть это на компьютере смонтировать, потом скинуть там заказчикам, да. Чем крута мобилография? Тем, что я, к примеру, все свои видео монтирую на телефоне. Я снял, мне не нужно никуда скидывать. Вот, кстати, первые видео, которые я делал еще на iPhone 5s, я вот так делал. На тот момент особо программ не было для монтажа. Я брал, потом еще у меня ноутбук не iMac, не MacBook, да, там синхронизации нет. Я закидывал на Яндекс.Диск, потом загружал, это столько времени занимало. Да. А потом появились программы, я начал изучать, и сейчас ты снимаешь, ты же можешь в ту же секунду это смонтировать. Мобилография – это еще от слова мобильность, это быстро. То есть, чем хороша мобилография, что я, к примеру, могу взять заказ, я могу его на следующий день отдать. А понятно, конечно, что могут быть большие какие-то заказы, где ты там неделю будешь сидеть, да? Но в целом это вот слово мобильность. Ну, я думаю, что, да, действительно, мобилография только становится популярнее, и думаю, это будет дальше продолжаться. И спасибо вам, конечно, что вы, а также помогаете молодому поколению развиваться. Я только рад. Да, это, наверное, не все все-таки умеют делиться опытом, и не все, к сожалению, умеют преподавать. Поэтому я всегда очень рада, когда люди делятся своим опытом. Можно прийти к цели намного быстрее, если ты придешь на курс. Да. Да, действительно. Спасибо большое, что вы пришли к нам в студию, поделились. Я думаю, что наши телезрители сейчас уже больше знают о мобилографии. Я очень надеюсь на это. И, конечно же, я очень рада, что в нашем городе, да, возможно, мы все-таки все немножечко дольше это воспринимаем, привыкаем и так далее, но, тем не менее, очень много талантливых людей в нашем городе.
Какие ваши дальнейшие творческие планы? Ну, я думаю, развиваться еще, потому что нет предела совершенства. Еще у меня вот такая тоже есть мысль. Это нет сообщества мобилографов в Костанае. То есть я там знаю, там кто-то снимает, там, но я, в принципе, их не знаю. Было бы круто, если... Вот я знаю, что есть сообщество фотографов, да. Видеографов, да, которые на профессиональную камеру. Они друг друга уже несколько лет знают, они общаются, там они друг другу заказы снимают. Они на день фотографа ходят, тусят. Вот. День мобилографа, конечно, не знаю, когда будет. Но в целом я хочу, чтобы была комьюнити какое-то. Чтобы мы друг друга пинали, толкали, и чтобы еще больше развивалось это все. Это отличная идея. Вот действительно, у меня подруги, фотографы, видеографы. И я вот постоянно вижу, что они друг другу помогают. Нету никакой конкуренции. Да. И это классно. Там у кого-то там флешка закончилась, там и они друг друга подхватывают, помогают. Это очень замечательно. Если будет сообщество мобилограф, это вообще будет классно. Я думаю, что это только будет помогать развиваться нашему городу. Ну что ж, Арсен, у нас есть небольшая традиция. Вы, наш гость, говорите пожелания нашим телезрителям на вот ту камеру. Я желаю, чтобы вы... Чем бы вы ни занимались, чтобы вы развивались, не стояли на месте, чтобы вы там проходили сейчас куча курсов по всему абсолютно, там, касательно финансов и так далее, бухгалтерии, развивайтесь, идите к своим целям, и у вас все получится. Ну что ж, спасибо большое. Я желаю вам вдохновения много-много. Пусть ваши курсы приносят вам только удовольствие, побольше мобилографов. И будем ждать новость о том, что у нас открылось сообщество для мобилографов. Да, круто. Вообще классно. Спасибо вам. Құрметті көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар, себебі қызықтың барлығы енді басталды.
Арнамызға жаңадан қосылған көрермендер болса, қайырлы күн дейміз. Студиямызға екінші блок меманымызда келіп жетті. Ендеше өзімен жақынырақ танысақ. Мухаммед Қали Рахалиев, студиямызға қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Добро пожаловать в студию. Добро пожаловать. Аға, ең бірінші. Көңіл жас. Керемет. Өзіңіздің жұмысыңыздан бастайық. Қазір немен айналысып жүрсіз? Жағдай қалай болып жатыр? Қазір жұмыс істеймін Ыбырай Алтынсарин музейінде. Сосын бос уақытта сол музейдің тапсырмаларын орындаймын. Сосын бос уақыттарым сол домбыра жасаймын ақырындап. Сосын адамдар домбыралар әкеледі ремонттауға. Сосын осындай жұмыстар ақырындап. Сол домбыра жасайтыңызды біліп, домбыра жасаудың шебері екеніңізді біліп, бүгін сізді студиямызға алдырдық. Жалпы қазір домбыраның жағдайы қалай, сұраныстары көп па? Қандай ерекшеліктері бар домбыра, қолдан жасалған домбыраның? Қазіргі кезде бір нәрсеге айдық сұраныс, қай сала болсын бір нәрсеге айдық сұраныс жоқ қой. Өйткені барлық жерде бәрі сатылады қазір. Қазір домбыра істемейтін адамдар да әкеп сатады, істейтіндер де қосып әкеп, өзімдікі деп сата береді қазір. Сондықтан бір жаңағы балықшының күнін кешіп жатқандаймыз, біресе ауға балық түседі, біресе түспейді деген сияқты. Сол ақырында біз домбыра жасаймын бос уақыттарым. Сосын ақырында өтеді осылай енді процесс. Керемет. Шебердің қолынан тиянақты түрде жасалып шыққан домбырамен дүкенде сатылатын домбыраның айырмашылығы қатты байқала ма? Қандай айырмашылықтары бар? Енді қалай айтып болады. Түкінде көптеп шығаратын домбыралардың көбісі енді не болады ғой былай? Тездетіп сауда мақсатында шығаратын домбыралар ғой. Олардың асығы сүгіс деген сияқты, количество деген сияқты. Сосын олардың да жақсылар бар, удачно шығады. Ол адам істеп отырған адамдарға байланысты. Бет қақпақтарын дұрыстап істесе, мойны деген сияқты, жаңағы тиектерін дұрыс орналастырса, олар да шыға береді. Оны да адам істеп атады жаңағы. Домбыраны істеп атқанда адамдар жаңағы таң отырып істейді, демалып кейбір адамдар. Кейбір адамдар шаршап істеп атады. Ол кезде кішкене жұмыс болса, кейбір жерлер дұрыс болмай қалуы мүмкін. Сондай түрлі нелер бар да, жағдайлар бар. Ал андай қолдан спес заказ беріп не істесе, онда мысалы бір сумаға келісіп, онда қандай да шебер болсын, ол өзінің сол жұмысын тиянақты істеуге, ұқып істеуге тырысады. Солар разницасы. Домбыра жасауға қай уақыттан бастап келдіңіз? Қанша уақыт болды бұл іспен айналысып жүргеніңізге? Енді 20 жылдай болды. Мен былай өнермен айналысқаныма, енді бала кезімнен айналыстым жаңағы кішкентай кезімнен. Бастауыш класта жүріп жаңағы ауылда кішкентай ат шаналар істейтін талдарды кесіп әкелемін де, пештің қасына жіппен байлап жаңағы полукруг қылып не істеп қоямын жаңағы. Байлап қоямын, кептіремін солай. Кішкентай қозыларға жегетін атшаналар жасайтын кішкентай кезінде. Анау бір 2-3 жеті болған, бір ай болып қалған қозылар аттарға ұқсайды ғой, күшті. Тайлар сияқты. Сол албардың ішінде жаңағы не істеп жегетін. Әкем жұмыстан келгенде күллі қойлар тер-тер болып, жүндері жабысып, маған ұрсатын, не істеп жатсың мұны? Бір емес, бір екі қозыға жегіп қоямын да жаңағы атшананы. Содан үркеді анау қойлар. Сол әкемнен ұрыс сөз естейтін сол кезде. Сосын пышақ, қанжар, сада, кітаптан не көремін, соларды кітегізім жасай бердім. Ал былай 40 жылдан бері сол бесік жасайым, санды жасайым, атсаяқ жасайым деген сияқты. Сосын әр нәрсе кездеседі, бәрін жасап, ремонттасып, адамдарға көмектесіп. Керемет. Бұл іске сізді әкеңіз, атаңыз үйретті ме, әлде кішкентайыңыздан бір тауып еткен қабілетіңіз бе? Біздің заманда не істеген жоқ қой, халықтың ішінде таланттар көп қой қазақта. Қай жағынан талант көп қазақта. Бірақ ол замандарда бір әр жерде шеберлер қатты айналысып өткен жоқ. Основной бір жерде болды жаңа, Алматыда болды жаңа. Содан бір шығаратын орын болды сол жерде бүкіл Қазақстанға. Былай адамдардың уақыты болмады ғой ол заманда. Ондай неге өте не істелген жоқ. Сосын қалай деп айтуға болады. Енді бір басқа бір елдің қол астында болдық қой. Сосын соның прогресімен, соның жүйесімен жұмыс істеу мүмкіндіктер туа бермеді. Мүмкіндіктер туа бермеді. Ар жағында соғыс, аштық, репрессия бәрі болған. Ұмыт болып кеткен көп нәрсеміз жабылып қалған. Кім
көптеген адамдар өздерінің әке бабалары немен айналысқан, кім болғанын біле қоймайды. Жа. Бірақ өмірде енді мына ұрпақтарына байланысты көруге болады, ата-бабаларында кім болғанын. Ол істейтін нәрсе ғой, қанмен келетін нәрсе ғой. Ұрпақтан ұрпаққа жаңа. Сондықтан қарап өмірде қарап отырсаңыз, бір семьялар бір спортқа жақсы болады, бір семьялар математикаға жақсы болады, бір семьялар ән-күйге жақсы болады, бір семьялар жаңа техникаға жай бейім болады. Сондай-сондай ұрпақтарында бір мықты адамдар болғанын солай білуге болады. А былай біздің ұрпақтар қатты айта алмайды, өйткені көпшілігіміз қазақтар ауылда тұрдық. Мал мен трактор ғой, әке-шешелеріміз семья асыраймыз деп жаңа. Ол кезде баланы тежеу деген жоқ, әр үйде 7-8 бала, 10 шақты, 13-15 баладан болды. Сол семья ханымен не істеп, енді қатты халықтың ішінде дамыды деп ойламаймын. Қазір әр жерде шеберлер бар, әр облыста бар. Аудандарда да кездеседі, ауылдарда да кездеседі. И көптеген шеберлер сол үлкен қалаларда, жаңа Алматы, Астана, Шымкент деген сияқты, Атырау жақтарда әр жерде істелініп отыр. Халық болғаннан кейін жаңа айтады ғой. Халықшы өнеркенші деп. Сондықтан ол тоқтамайтын, халық тұрған жерде тоқтамайтын процестер ғой. Сол енді қалай дейін енді қоғамда сол мәдени жағында сондай ұзақ шеберлікпен айналысып қоймай жүрген адамдарда мысалы бойында жаңағыдай талант дейді ғой күш қуаты бар адамдарда сондай көрегендер бар соларға жаңағыдай өмірде не істеп отырса деймін кішкене болса да үкімет жағынан бір көмектер көмек болғанда сол ақша жағы ғой олар жаңағы орнын дұрыстап алса бірінші жылы орнын өзінің ыңғайлы дұрыстап берсе екінші сол бір болса да сол жақсы керекті станоктарын сатып алуға көмектессе арғай өзі алып кетеді ол шеберлер ақшаны арғай өздері жасайды көбісі бірнеден шыға алмай жатады да өйткені өнерлі өлмейді байлықты көрмейді деген бар өнерден ешкім көп ақша тауып байи алмайды дұрыс айтасыз оның ішінде біздің қолөнер мынау жпс біздің елімізде солар өте не бағаланбайды бағалары болмайды шетелде мысалы жақсы картина салса миллиондап ақша тауып одан сайын дамытады да адам керек жарағын алып бізде ондай нелер жоқ аға ең алғаш сөзіңіз айтып жатырсыз кішкентай кезіңізде қиын қыстау кезеңдер болды басқа біреулердің қол астында да болған уақыттарымыз болды домбыраны қай кезде алғаш қолыңызға алғаныңыз есіңізде ме алғашқы сол елде сол кезде сол үкіметтің істейтін домбыралары болды әрбір үйде сонда сол бала кезімізден ұстады көрдік онда баламыз жай даңғырлатамыз да қоямыз да жүре береміз жаңағы шауып былай домбыраны енді сол 98-де ме екен жоқ 99-шы жылдар ау дейміз осылай бір осы қостанайда өтіп баратып ненің қасынан жаңағыдай қоқыстың қасынан сынып жатқан домбыраны көрдім де сонда ойлап жүрмін ғой сол домбыраның бетін қалай жасайды бетінің қақпағын жаңағы жұп жұқа қылып қалай жасайды деп солай ойлап жүрген өзім домбыра жасайыншы деп ойлап жүрген кезімде сол барып қарадым жаңағы нені домбыраны сосын жаңағы қақпағын сынып жатқан ішкі жағын көрсем жаңағы рейка қылып қосқан екен содан кейін түсіндім сосын өзімше істеп сол қайта қағаздан да құрадым сосын фанер тақтайлардан да құрадым басында неше түрлі болып кетті сопиып қопиып деген сияқты сосын бірте бірте адам өзі жұмыспен айналысқаннан кейін шерез практика бәрін үйренеді ғой алғашқы жасаған домбыраңыз қанша уақыт кетті қалай жасадыңыз қалай шықты не сезіндіңіз қалай енді ол адам бойында бар нәрсе ойында бар нәрсе мен ойлаймын адамдар айтады қолы алтын дейді шыдамды дейді солай сол оның бәрі бер жағындағы нәрсе ар жағы алладан келеді бұның бәрі бір күш адамға береді бір ой салады да сол ой қозғайды адамды соған мәжбүрлейді жақындатады итереді деген сияқты сол алғашқы рет мына әулиекөл жерінде жүргенде бір үйеңкі деген ағаштар қолыма түсіп содан үш домбыра ойдым екі кішкентай домбыра ойдым екі ұлыма әлі бар ол домбыралар сосын бір үлкен домбыра ойдым жаңағы күңгірлеп сөйлейтін болды күшті сосын анау алматы училищеде оқыдым ғой художественный
содан бери жинап жүргөн көптөгөн сүрөттөрүм, нелерим бар да. Рисунктарым, боюм мен салган сүрөттөр жана. Сонун бир кыйын кездер бул кездер жана 96 жылдар. Сол бир айнала көшүп, кыйналып жүргөн кезде бир катты ренжидим да. Жана 200-дөй жумушумду өртөп жүрдүм. Сосын жана үлкөн домбырамды сындырып тастадым. Сосын артынан өкүндүм, айтып өкүнүп жүрдүм. Сосын телевизор карап отурган кезде бир нече жыл өткөндөн кийин мына неде Полгогон деген сүрөтчү болгон неде. Франциянын жеринде. Өзү негизи голландец өзү. Сол азиялык адамдарды сүрөткө салган го, соган энди неге азиялыктарды салат деп оган каршы болгон адамдар. Сол бирде жыйнаган сүрөттөрүн олдуртуп жүрөт. Содан басылып кайтадан сол сүрөттөрүн жалгастырып да, мына өнөр тарыхында үлкен улуу художник болуп калат. Сол кыйнаны көрүп, содан ойлондум, адамдардын басынан өтүп жатат экен го мындай. Жалгыз эмес экен го. Жалгыз эмес экен го. Содан мындай кайтадан баштап кеттим, ошо 99 жылдан баштап акырындап иштеп келатырмын. Домбыранын түрлөрү бар, агачтардан жасалатын агачтардын түрлөрү бар, кайыннан дейди, тагы башкадан дейди. Эң мыкты, эң жакшы негизги жасалуу керек домбыра кандай агачтан? Энди ар бир жердин өзүнүн географиялык жагдайларына байланыштуу, кай жерде кандай материал табылат, сого байланыштуу негизи. Бирок казакта бир өлөң бар, унутуп кала берем сол өлөңдү. Жаттап алсам да унутуп калдым. Ал карагайдан кайырып алган кобузум, үйөнкүдөн үйүрүп алган кобузум деген сондай өлөң бар го. Бес тайгырдын кылынан жана шек салган деген сыяктуу сондай нелер бар. Сондай эле айтылат кыскача. Сосын биздин мына солтүстүк өңүрдө болсо, биз турган жерлерде негизи карагайдан жасайды го домбыраны. Карагай деген агач жеп жеңил. Жеп жеңил агач, сосын ана басы, тиек, кулактарын кайыңдан жасайбыз. А мына оңтүстүк жакта өрүктүн агачы дейт, карагач дейт, аректин агачы дейт, ар түрлүү неден жасай берет ал. Стелүүнө байланыштуу, сосын иштеүчү шебердин шеберлигине байланыштуу нерселер го. Солай чыга берет. Улардын өндөрүнүн өзү ар түрлүү чыгатын чыгар. Ар түрлүү болгондо баарында да сол домбыранын өнү го, сол жанагы эстебеге настроить этүүгө байланыштуу. Баарында домбыранын өнү чыгат. Бирок кээ бирөөнүкү аныктап чыгат, бирөөнүкү жеп жеңил чыгат, бирөө күңгүрлөп чыгат деген сыяктуу ар түрлүү чыга берет. Бирок баары бир домбыранын даусу. Эң домбыра жасоо кезинде эң узак убакыт алатын, эң көбүрөөк кыйындык туудуратын деталь кайкес? Бул жанагы басында заготовка жасайсыз, мойундарын дөп түзүп коюп чыгаруу керек жана сосун бет какпактарын дал жасоо керек, жана солордун жанагы калыңдыгы деген сыяктуу соларын сактоо керек. Сол сосун калганы куроштуруу, жанагы клей менен эстейсиң го, курап отурасың, сонун клейдин кебүгү, сону күтөсүң, солай-солай. Мисалы бир не жасасаң, домбырага заготовка жасап алсаңыз, немесе 10 домбырага заготовка жасап алсаңыз, баарын бир күндө куруп тастоого болот. Клейге отургузуп отурасыз. Содон кийин аркы процесстерди күтөсүз. Клейден кийин жанагы шлифовка кетет, грубый, мелкий, жанагы өңдөө, жанагы дурустап карап, сосун түп тиегин салуу, жанагы беттерине оюу жапсыруу деген сыяктуу, лактоо деген сыяктуу баарынын өзүнүн убакыттары бар. Сол бир жети 10 күнгө солай созулуп отурат. Коңур үн анык чыгуу үчүн, күмбүрлөп чыгуу үчүн эң шебер көбүрөөк ден коюп, мынау жерин бытып алмауым керек деп кай убакытта осылай көбүрөөк өзүнүн убактын жоголтот, көбүрөөк сол убакытка ден коет, эң маңыздысы? Маңыздысы энди шанактардын калыңдык неси бирдей болуу керек жанагы калыңдыгы, бет какпактын, сосун дал жасалуу керек жанагы домбыра. Сосун күңгүрлөтүү бул сол жанагы пернелерин дурус коюу, тиектерди дурус коюу. Сосун күңгүрлөтүү бул эмнеге байланыштуу го, жанагы тоже настроить этүүгө байланыштуу. Мисалы катты тартсаң домбыра шиңкилдей түшөт кичине шектерин. Әйел адамдар мисалы катты тартат өздөрүнүн даусун эстеп, эр адамдар мисалы дауыс чыгуган болсо бос добурайт. Сондо күңгүрлөп дүңгүрлөп солай чыгат, сондай нелер бар.
қазіргі уақытта өзіңіздің осы саламен кеткеніңізге, домбыра жасап жүргеніңізге бір кейбір өкініштер болмай ма? Осыған теке келдім. Мен одан да былай бір айдағы музейімді жасап жүре берейін, қояйын деген секілді. Қай кезде? Ондай өкініш деген ойыма кіріп шықпапты. Мен осы Аллаға рахмет айтамын осылай, өнер берген. Байлық бергеніне, бермегеніне өкінбеймін, бірақ өнер бергеніне Аллаға рахмет айтамын. Осыдан рахат алып өмір сүрем. Жақсы жасайын ба, жаман жасайын ба. Сосын бір қандай шебер болсын, бірыңғай жақсы жасай бермейді. Адамда бір әртүрлі настроение болады. Шаршап жүрген, сәтті шығатын. Көп жұмыс істесең де жаман шаршап кетсең, дұрыс шықпай жатады. Арасын демалып алып, таңнан кеп кірісіп алса, оқыпты істесеңіз жақсы шығады. Сондықтан менде ешқандай өкініш жоқ. Қуанамын өзім қазағымның дүниесін істеп жүргеніме. Өз дүниемізді істемесек, кім біздің дүниемізді істейді? Сондықтан домбыра деген ол, енді соны алғаш қойылып шығарған өзіміздің ата-бабаларымызға бас ием. Домбыра жайында үлкен тарихтар бар. 4000 жылдық деп те айтады, сондай деректер бар. Ертеңнен сол неолит дәуірінде домбыраға ұқсас нелер табылған жаңағы жер астынан қазбалардан. Сосын кешегі мынау жошығанның кезінде Шыңғысханның баласы. Аңыздар бар жаңағы жошығанның баласы өлігін кімде кім естіртеді. Соның жаңағы таңдайына не құямын дейді ғой, Шыңғысхан қорғасын құямын деп. Сондай нелер бар, сосын жаңағы не бар, молық пен зарлық бар. Садақтың несінен қарап істеген деген солай-солай дамып деген неше түрлі аңыздар бар. Бірақ мен өзім ойлайым, бір ер адам жасады бұны. Біздің қазақтың басында неше түрлі дүрбелең тарихтар өткен. Бір қиын заманда сол бір ер адам сол қамыс өзенінің бойын бапаналап жүріп, аң болсын, құс болсын, адам болсын бәрі сулы жерде жүреді ғой тіршілік ету үшін. Сол аққуларға қарап, солардың формасын алып, солай домбыра жасап шартты өзім. Сонда өзім аңызым бар жоғым. Дегенмен, осы айтылған аңыздарда, білетін аңыздардың ішінде көңіліңізге ең жақыны, жүрегіңізді дір еткізетін, бір қайтадан домбыраға деген құлшынызды оятатын бір аңыз бар ма? Енді аңыз болғанда аңыз деген логикаға келу керек те, негізі. Мынау аңыздардың көбісі логикаға келмейді. Басқа халықтың бір адамдарына ертегі сияқты. Басқа халықтардың адамдарына айтпасаң қалай, мына жері қалай деп ойланып қалады да, мысалы. Сондықтан мен өзім ойлаймын, жаңағы енді Алла бұйыртып, уақыт болса, өз аңызымды жазып кеткім келеді. Логика сияқтан қап. Домбыраның шығу тегіне де, қобыздың шығу тегіне де бәріне ойланып қойған, бәрі бір бойы келді сондай. Мысалы қарап отырсаңыз, домбыраның көлемі, түрі, несі, формасы бәрі аққудың формасы ғой, аққуғазды. Қобызды қарасаңыз, мысалы қылқобызды, ол даланың кәдімгі қараша қазының формасы. Мойны бәріне. Анау несін қарасаң, мысалы мойның қобыздың кішкене майысып тұрады ғой. Сосын несі бар жаңағы, таяғы бар, смешок дейді ғой. Соны бәрін қарап, ойланып не істедім сондай. Сонда қарап отырсаң, қаздар өлген кезде бауыздасаң да, садақтың оғы тисе де мойны қисайып сөйтіп не істейтін жаңа. Солай өледі. Жаңа қобыздың формасы дәл қараша қаздың денесі, былай қарасаң. Сол ойлайым жаңа, бір ерте заманда жаңа талантты, ойлы, мықты бір адам сол енді қажеттілік үшін тамашу керек қой, сол үшін бір қазды атып, соның қасына келіп ойланып отырып, жаңағы сол формада не жасап деген сияқты. Сонда не жасағым келеді жаңағы. Сонда біртүрлі аңыз болса да, ертегі болса да, басқа халықтардың алдында логикаға келетін болады да. Жаңағы білдіңіз ба? Сондай ойлар туады. Анандай жаңағы сіздің сұрағыңызға тікелей өте маған көңілімді дір еткізетіндей жаңағы сіз айтқандай ондайға келмейді. Просто философский жұмбақ нелерде сондай жаңағы. Ойға сыймайды дейсіз ғой. Бір оның ішінде қайғы қасіреттер бар, қуаныштар бар, бір философский бір берілген нәрседе.
сондай. Қазір өзіңізге аға мен домбыра жасап үйренгім келеді, осы домбыраның хас шебері болуым келеді дейтін жастар бар ма? Енді жастар емес, бір үлкендегі жігіттер келген кезінде. Сосын үйреніп алып та қашып кетеді бе? Қостанайда мебель цехы бірінші рет ашылған кезде соған бәрі жұмысқа барып, артынан мебель цехы қаптап кетті. Бірақ мебель жасау деген ол оңай көріп алған адамға. Станогын алса, дүзу-дүзу қиып, бәрін құрап тастайды мысал. Домбыраға үлкен не керек? Бойында бір талант болу керек адам. Қызығушылығы сонда талант, оны итеретін бір күш болу керек. Менен үйреніп алған адамдар ол кетті де бөлек жасап көрді, көп көрген жоқ тастап кетті. Өйткені оның жаңа миллиметрлеп өлшеп, ұсақ жұмыс қой. Ұстамдылықтың өзі, адам өзінің ұстамдылыққа не істей алмайсыз. Жаңағыдай апыра алмайсыз. Адамның өзінен бір не болу керек табиғатында сондай. Бір ата-бабаларының қанынан жалғасып жатқан бойында бір не болу керек сондай. Бір күш болу керек адамды итеретін. Сондықтан ондай не жоқ. Келіп жатса үйренемін деп әрине үйретемін. Керемет. Біздің көрермендерге қазір кішкене анықтамалық болсын. Домбыраны үйде қалай ұстау керек, қандай жерде ұстау керек, қалай қою керек? Бір нұсқаулықтары бар ма? Ондай ештеңе жазылмаған жай. Мен өзім осы көп жылғы практикаларымның арқасында ойлағаным. Енді белгілі нәрсе ол адамдардың бәріне жанда ылғал жерде тұрмау керек қой. Бір суланып, бір кеуіп не істесе ол міндетті түрде ашылып кетеді домбыра. Сосын той домалақта болсын, қайда болсын, концерт болсын, енді бір шетін адамдарға бермеу керек те жақсы домбыра. Дауысы жақсы шығатын бір әдемі домбыраларды ұқыпты ұстаған дұрыс деп ойлаймын. Сол ішкен адамдар құртады көбісін. Батыр болып отырып домбыраны қысап, ұрып қалады деген сияқты жарып тастайды. Сосын кішкентай балаларым жаңа жүріп жүрген. Олар үстіне отырып секіреді, ойнайды, атқылады деген сияқты. Жер құрады. Сол осындай нелерін сақтайды. Жоғарыға, төменге қоюға болмайды. Домбыраның бетін қаратып қою керек деген сияқты бір ырымдарды естуіміз бар. Енді ол ырым өте дұрыс ырымдар негізі. Домбыраны жоғарыға қойған дұрыс ол. Ол тек қана музыкальный құрал емес, аспап емес. Ол мен ойлаймын қазақтың жаны ғой, жанының өні деп айтамын мен. Қазақтың жанының өні домбыра. Дауысы домбыра бар. Кім айтады ғой, Қадыр Мырзалиев атамыз, ағамыз. Неғыз домбыра, қазақ емес домбыра деп. Сондықтан үлкен несі бар. Қасиетті болып саналады жаңағыдай қазақтың бір рухани жаңағыдай несі ғой, бір күші. Тіптен ерте ғасырларда мысалы Шыңғыс ханның кезінде түрік қағанаты кездерінде енді негізі кім жазған ғой Марко Поло түрік халықтарының ішінде домбыра деген не бар екен деп аспап бар екен деп оны олар жаңағыдай көңіл көтеруге сосын соғысқа шығар алдында неше түрлі ызбұқтар шығарып домбырамен де не істеген деп солай жазған жазбаларында. Мысалы әл фараби атамыз айтып кеткен сосын тастарда домбыраның нелері бар суреттері бар салынған ерте ғасырларда. Сосын екі шекті болғаннан кейін ол ерте ғасырдан пайда болған дүние деп ойлауымызға болады. Өйткені екі ақ шегі бар да былай қараса. Бірақ бүкіл барлық дыбысты бүкіл халықтың музыкасын ойнауға болады, құдіреті сол. Ал мына көп аспапты нелер, жаңағыдай музыкальный аспаптар шетелде анда мында көрші елдердегі көбісі ол бертін келе кішкене істеген дамыған. Енді біздің домбырамыз қазіргі таңда, қазіргі заманда өзінің шегіне жетіп дамыған не жаңағы музыкалық аспап. Осыдан білмеймін 4-5 жыл ма 5-6 жыл ма қазақтың бір музыкалық группалары Санкт-Петербургқа барып сонда заказ беріп бір үш айдың ішінде тоқ домбыраларды істеп шығарды. Сосын қазіргі осы домбыралармен қандай да болсын басқа елдердің болсын өз еліміздің болсын оркестрлеріне көп аспапты қосылып ойнауға болады.
керемет. Аға, сізге осылай ұлттық аспабымызды бізді әлемге танытып жүрген көбінесе қазақтар десе сыртелде осы домбыраны олар бірден көздеріне елестетеді. Аспабымызды дамытып жүргеніңізге алғысымызды білдіреміз. Өкінішке орай бізге берілген уақыт өз мәресіне жетіп те қалды. Ал қазір біздің көрермендерге айтар тілегіңіз, ақыл-кеңесіңіз, сіздің ниетіңіз болса, мархабат. Екінші камера сізде. Енді көрермендерге не айтайын? Бәрінің денсаулығы болсын, аман болыңыздар. Сол тек қана өмір сүру ағыммен жүре бермей, елінде жағдайын ойлап, сондай көрінген жерде сол халық үшін істеп, бәріміз кішкентайда болсын, ененің ішінде жылы сөздер айтып, мынау өмірде алға ұмтылып жатқан жастар, солардың артынан одан да кіші жастарға мына балалардан, қыздардан үлгі алыңдар деп солай тәрбиелеу керек. Андай нелерді қою керек, іштарлық, анандай ет, мынандай ет, ананың әкесі анандай ет, кеше жүрген анандай ет деген сөздерді қойып, барлық жақсылық атаулы үшін күресейік, тек қана тойлай бермейік, ойлай да берейік, және ойлай бере бермейік, оны айта жүрейік, және іс жүзінде істеуге. Баршамыз атсалысып, қалай да әліміз келгенше солай өмір сүрейік. Елге қазақ халқына тыныштық тілейм, өмірлеріне сәттілік тілейм. Алғын тұлып жүрген қыз жігіттер болса, өздерінің жақын дүниелеріне жолдары болсын. Қазақтар тілдеріңде сөйлеңдер, қазақтың тілі келсін қоғамның жүйесіне. Тілсіз өмір сүрген ол өмір болмайды, өтірік өмір. Бұны бүкіл осы жер бетінің ұлы адамдарының бәрі айтып кеткен. Тілі құрый бастаған халықтың келешегі бұлдыр деп айтқан енді қысқаша мағынамен. Сондықтан өз тілімізде сөйлеп, өз табиғатымызды, өз психологиямызды, өз әдет ғұрып салт-санамызды бәрін ұстап, солай өмір сүрейік. Рахмет, Мұхаметқали аға, осылай елдің көшті оңға бастап жүретін сіз секілді үлкен аға буындарымыз көп болса екен деп біз де тілейміз. Ал құрметті көрермен, шынымен де өзіміздің ұлттық құндылықтарымызды дәріптейтін, өзіміздің салт-дәстүрімізді біз асқақтатпасақ, біз оның атын шығарып дәріптемесек, бұны біздің орнымызға ешкім істемейтінін біз әсте естен шығармау керек біз деп ойлаймыз. Ал бүгінгі бақырымыз, бүгінгі әңгімеміз сіздерге пайдалы болды деген ойдамыз. Қазір бір үкіметтік үзіліс, кейін біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастыратын боламыз. Азат елімнің қарландары, ризамын.
Арнамызға жаңадан қосылған көрермендер болса, тағы да қайырлы күн дейміз. Біз әңгімемізді ары қарай өрбіткіміз келеді. Ол үшін біз студиямызға жаңа меймандарымыз келіп жетті. Ендеше өздерімен жақынырақ таныссақ. Шыға Қонқабай және Айым Алдығалиева жас тілші байқауының жеңімпазы және жетекшісі. Студиямызға қош келдіңіздер. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Рахмет. Қалай жеттіңіздер? Ең алдымен сіздер жақында қатысқан жас тілші байқауынан бастайық. Қалай болды, материалдарды жібердіңіздер ме, әлде қандай бір шарттары болды, қандай тақырыптар болды, кемелік? Біз Қостанай қаласы нөмірі 28-ші мектеп гимназиясы, осы Қостанайдың Бородин көшесінде орналасқан сол күз айында мектеп басшылығымен осы сол мектепте шығармашыл балалардың бар болғандықтан жаңа осында үйірме ашылу ұсынысы маған түсті. А мен өзім негізі мектеп педагогика саласына ешқандай қатысым жоқ. Өздеріңіз сияқты облыстық Қостанай таң газетінде 20 жылға жоқ журналист болып еңбек етіп жүрмін. Рахмет. Сосын мектеп басшылығынан осындай ұсыныс түскеннен кейін күз кезінде өзімнің жұмыс жоспарымды апарып бердім. Сосын мектептің ішінен 6-шы сынып пен 8-шы сынып аралығында мектеп оқушыларын шығармаға жақын, қазақ тілі әдебиетіне бейім, жазуға бейім бар оның ішінде. Сондай балаларды жинауға тырыстық. Сонда бір 10-13 бала біздің үйірмеге жиналды. Үйірмеге жиналып, сосын біз артынан ойластыра келе мектептің ішінен газет аштық өзіміздің. Мектепшілік, ұшқын деген. Сол ұшқын деген газет айына бір рет шығады. Онда жаңағы мектептің, өзім тек өзімізге ғана арналған мектептің ішінде болып атқан іс-шаралар, түрлі сайыстар, болмаса балаларды өткізіп өтіп келген жаңа түрлі облыстық, аймақтық, халықаралық деңгейде өтіп келген жарыстардан жеңімпаз жүлдегер оқушылар туралы жаңа оқушыларым, сол үйірменің балалары, осы Айым, Сулима, Меруерт деген қыз сияқты қыз балалар өздерінің шағын-шағын ғана жазып, сол мақалаларына сөйтіп газет бетіне жариялап жүрдік. Керемет. Айым, сөз кезегі өзіңден. Қалай екен жас тілші болып сезініп көрдің? Бұл мамандыққа деген қызығушылығың қалай жалпы? Бұл мамандық өте маған қатты ұнайды. Өзіңнің талатын ішінде тұрған, тұнып тұрған талатынды сыртқа шығара аласың, және де жалпыға көп-көп рахмет айтам. Осындай ұшқын деген үйірмеге мені қабылдағанына мен өте қатты ризамын. Қалай? Жазған қиын ба екен? Жоқ. Қиын емес, бар шындықты айта білу керек. Керемет. 28-ші мектеп бізді жалықтырудан таң қалмайды. Қашан қандай да бір үйірмелер шығып жатады. Жақында осы мектеп сіздер жас тілші байқауының жеңімпазы болыпсыздар. Бұл не қылған байқау, қандай тақырыптар болды, мақсаты қандай? Жақсы. Біз қараша айында біздің мектепке хат келді. Сол хат келді, бүкіл аймақтық байқау өтеді. Бұны ұйымдастырушылар біздің Қостанай өңірлік университеті өзіміздің журналистика кафедрасы екен. Онда мақсат жас тілшілер арасында мектепте оқитын, мектеп оқушылары арасында жаңа үйірмелері бар мектептің барлық мектептерінің арасында жаңа шығармаға жақын мектеп оқушылары арасында байқау өткізді. Байқаудың тақырыбы 21-ші ғасырдағы балалар ақпарат кеңістігі деп аталды. Аймақтық байқау қараша айында жарияланды. Өйткені оның бір мақсаты журналистика кафедрасының 25 жылдығы, ең қандас бізсем, 25 жылдығына орай өткізілген байқау болатын. Одан кейін ол байқауда жаңаға мектеп оқушыларын біз оның ішінен үш түрлі болды. Бірінші жаңағы радио, және телевидение, үшіншісі баспа. Біз баспа саласын таңдап алдық, өйткені біздің бағытымызда соған сай болды. Сол бірнеше, тек қана Айым қатысқан жоқ, онда бірнеше
біз алты баланы еріктеп алдық, алты қыз баланы еріктеп алдық. Олар жаңағы өздерінің залында айтып өттім ғой, ұшқынға жазып өткен шығармаларын жинақтап, сосын біз жібердік. Сосын белгілі бір себептермен бұл ақпан айында өту керек болатын конкурс байқау, одан кейін сол кешуілдетті. Кешуілдей келе осы июньнің аяғында журналистер мерекесі күніне орай тұспа-тұс сол байқау қорытындысы шығарылды. Сол бізде айым сол бірінші дәрежелі дипломмен марапатталды. Енді онда қазылар алқасы өздері солай жақсы таңдаулы деп алғандықтан болар. Және бұдан тыс біз сол үйірме басталғаннан бері тек қана мектеп ішінде ғана қалып қоймай, біз осы Қостанай облыстық телеарнасында да келді балалар. Келіп осы студияны қалай жұмыс істейді біздің тілшілеріміз, және ақпараттар қалай әзірленеді бір күндігімізді арнап, осында біз бір күндік жұмыспенен осы жерде болғанбыз. Одан кейін келесі жылғы сапарымызды біз облыстық Қостанай таңы қарашаңырақ облыстық Қостанай таңы газетіне арнадық. Онда да жаңағы газеттің қалай шығатынын және мақалалардың қалай әзірленетінін, журналистердің қалай жұмыс істейтінін жаңа оқушылар өз көздерімен көрді. Бай сезінді газеттіңе қалай қапталатынын, қалай әзірленетінін жаңалықтардың легін. Керемет. Айым, енді біздің каналда да болыпсыз, газет басылымда да болыпсыз. Қай жанр, қай сала жаныңызға жақын, қызықты болып көрінді? Қай жерде көбірек ұнады? Осы телевизияда. Болашақта журналист болғың келеді ме? Иә. Қай салада таңдайсың? Осы тележүргізуші. Өзіміздің әріптесі болады екенсің ғой, бұйырса. Қалай, өзіме бір қиындық тудырған кездер болған жоқ па? Осы жерін маған кішкене дайындалу керек екен, дауысымды былай қою керек екен, шыға апай, мына жерде қалай жасау керек, көмектесіп жүріңізші деген бір сәттер. Болды өлеңін айтып жатқан кезде мен асығып кете бердім. Сол кезде маған ақырын жеңілдетіп айту керек болды. Сол кезде өз дауысымды дұрыс келтіре алмадым. Керемет. Жаңа ханым, көбінесе бізде қазір біз өзімізде журналистика мамандығында оқыдық, оған дейін үйде журналист болып жүрген ағаларымыз болмаса, журналистика маман қандай сала, қалай түсу керек, нені қамтиды деген сияқты телевизордағы жүргізушілерді ғана білеміз, дикторды ғана білеміз, одан басқа бізде ешқандай ақпараттар болған жоқ. Қазір мектептерде осындай үйірмелер ашылып жатыр. Балаларға көбінесе қай бағыттарды жақсырақ түсіндіру керек екен, қай жақтардың ақпаратта қанық қылу керек екен, байқадыңыз ба? Жалпы бұл үйірме әртүрлілердің тек қана журналистика емес, жан жақты салада мектептерде үйірменің ашылған дұрыс. Ол шамалы уақыт, мысалы аптасына 2-3 сағат болса да, бала өзінің қай сабаққа, қай салаға бейім екенін анықтай алады. Сол жағынан, бағыт беру жағынан бұл үйірмелердің болған дұрыс. Тек қана журналистика емес, басқа да салаларда. Олар жаңағы былайша айтқанда жайдан жай келе салмайды. Кішкене болса да жаңағы сол мамандықтың кішкене де болса дәмін сезінеді, ол қандай мамандық екенін аз да болса да ақпарат түсінер еді және дайындалып келер еді. Мысалы, ертең жаңағы 10-11 сыныпқа келген кезде көп балалар жаңағы қай мамандықты таңдарын білмей кішкене нетеді. Шатысып, кішкене таңдау орындарын табу жағында қиналады. Сол жағынан келгенде қазір енді бұрынғыдай емес, шын өзіңіз айтып отқандай, қазір үйірмелер көп, әртүрлі таңдау көп балаларға мүмкіндік мол жалпы. Қазіргі оқушыларға мүмкіндік мол. Сол жағынан келгенде жалпы үйірмелердің болғаны дұрыс, таңдау жағынан.
Сөзіңіздің жаны бар шынымен, бірақ қазір біздегі көбінесе ата-аналар, ескі үлкен аға буын өкілдері балаларына оны қатесің, шахматқа бар, оданда волейболға бар, оны қатесің, оданда мынандай өзінің вокалға барма, оған барма деген сияқты бір тыйымдары бар. Сен мына ба тақырыпты таңдама, сен бұлай жүр деген сияқты. Сіздердің үйірмелеріңізде балалар өз еріктерімен келіп жүр ме, әлде кейбіреулер ата-аналарының ықпалымен келіп журналистика саласына қызықпайтын балалар балама, бұлармен жалпы қалай жұмыс жасау керек? Жалпы менің өзім ойымша, енді ата-аналар бір жағынан кеңес бергенде дұрыс шығар, бірақ жалпы басында балалардың дені жаңағы қызығып келеді. Ең басында бір оннан артық балалар келеді, бірақ ол өзінің жанына жақын емес екенін түсінеді. Түсінгеннен кейін бірте-бірте олардың өзі жаңағы сарапталып қалады. Ол жағынан мысалы енді мәжбүрлеп апарған күйінде күнде бір күн апарасың, екі күн апарасың, үшінші күн апарасың, одан кейін енді тым бірте өйтіп шектеу жас, енді бірте енді мәжбүрлей бермейсің ғой. Сондықтан өзі бала сұрыпталып кімнің қабілеті бар, кім жақын, кім өзі жақсы көреді, қалауы бар, сол балалар өзі қалады түбіндеді. Айым, көбінесе бізде жазатын кезде журналистерде өздерінің бір жандарына жақын тақырыптары болады, салалары болады. Өнер саласын жазған ұнайды, экономика саласын жазған жеңілірек болады. Саған қалай, не қандай тақырыптарды жазған көңіліне жақын? Мен қатты жақсы көретінім жанрым ол мотивация беретін жанр. Және де мысалы неше түрлі мерекелер болып жатады ғой, тәуелсіздік, сондай патриоттық жанрларды жақсы көремін. Не қалай, қандай қалай жазасың, қандай мотивациялық берген ұнайды, жалпы процесі қалай болады, неше сағатқа созылады ол жазуын? Ол шабыт келгенде жазам, оның уақыт шектеуі жоқ. Мысалы түнде немесе таңертең есіме түседі да сразу жазамын. Ол уақыт шектеуі жоқ. Қай жасыңнан бастап, қай уақыттан бастап жазуға қызығасың? 9 жасымнан бастап. Үйде ата-аналарың, ата-әжелерің ықпалы ма, әлде өзіңнің ішкі талантың? Бұл өнер менде атамнан бар. Атам да осындай жазуларды жазады, мақалалар жазады, содан маған тараған деп есептеймін. Жазу кезінде сөздік қорынды дамыту, ойынды бір жүйеге жинақтау өте маңызды. Үшін кітаптардың көмегі көп екенін бәріміз білеміз. Оқитын шығарсың, қандай шығармаларды оқисың, қандай да бір шығармаларды біздің көрермендерге де кеңес ретінде болсын, мынаны оқындар деп айтады ма, қандай шығармаларды оқисыңдар? Мен Қуаныш Шыншыбайдың кітаптарын оқимын, «Бизнес симфония», «Екінші болма», соларды қатты жақсы көремін. Шығапай, негізінде сөзді қорды дамыту кез келген журналист үшін емес, кез келген адам үшін де өзінің ойынды толық жеткізу маңызды. Қандай бір кеңестері бар, не істеу керек? Өзінің ойын жинақтай алмайтын адамдарға, бір жерде ойын түйістіре алмайтын адамдар қандай әрекеттер жасау керек? Кітапты жалпы көп оқу керек. Кітапты кез келген, өзіне қандай кітап ұнайды, қай автор ұнайды, мен мысалы мынаны оқы, ананы оқы деп айтпаймын. Бірақ балаларға көбіне кітап оқыңдар деп көбіне кітап оқуға кеңес беремін жалпы. Ол көркем шығармашылық әдеби болмауы мүмкін. Иә, өзіңнің қалаған, бірақ кітап оқу керек. Мидың да дамуына, жан жақты болуыңа да, жақсы жүйелі сөйлеуіңе де, әдемі сөйлеуге де оның ықпалы өте үлкен. Адам өзі дамытады өзін. Керемет. Жаңағы сөзіңіздің басында 6-8 сынып арасындағы оқушыларды жинап алдық дедіңіздер. Неге бұндай шектеу? Біз ең бірінші ашылғаннан кейін енді соңғы жоғары сынып мектеп оқушылары былайша айтқанда олардың жүктемелері де өте көп болды. Біреуісі жаңағы ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындалады ерте жарықта деген сияқты.
одан кейін со жоғары оқу орнынан көріс орта буынды алдық. Бұл балалардың жаңа таңдауын енді бастайды ғой. Жаңа шығармашылық балаларды осы ортадан бастайық деген оймен алынған болатын. Абылай шектеу бір қатты жоқ негізі. Дегенмен 9-10 сыныптың оқушылары сіздерге келіп дайындалып шығармашылық. Дегі келесі жылы, мысалы, біз жөндегі орынбасары екеміз келісіп отырмыз. Келесі жылы әлде де шығармашылыға жақын балаларды үйірменің санын көбейткіміз келеді, сағат санында. Соған байланысты жаңағы мектептерде әрбір сыныптың арасында шығарма жазғызып, оның ішінде жаңағы шығармаға жақын, қазақ тілі әдебиетіне, жалпы гуманитарлық пәнге жақын, сосын өзінің журналист боламау деген жаңағы дәл журналист болмаса да, енді соған бейім балаларды сұрыптап алғымыз келеді әлде де қатарымызды толықтырып. Өкінішке орай бізге берілген уақыт өз мәресіне жетіп те қалды. Сіздермен ұзақ уақыт әңгімелесіп отыруға әрқашан біз дайын едік. Дегенмен қазір біздің көрермендерге айтар жолдар сәлемдемелеріңіз болса, айтар тілектеріңіз болса. Мархабат, екінші камера сіздерге қарап тұр. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Барлықтарыңызды жалпы денсаулық тілеймін. Екіншіден мынау кез келген отбасында тәрбиеленіп жатқан балаларыңыз бар шығар. Сол балаларыңыздың жолдары әрқашан ашық болса екен деймін. Жаңағы менің елім, менің жерім, жерім деген жаңағы патриоттық сезімдері жоғалмасын. Және кез келген тәрбиеленіп жатқан жасөспірімнің еліміздің болашағына бір қандай да бір үлес қосатындай азамат болса екен деп тілеймін. Керемет. Айым, сіздің жолдар сәлемдемен ата-анаңа, достарына айтар сәлемің болса, мархабат. Папа, мама, барлықтарыңа сәлем. Мен сіздерге рахмет айтам. Ол сіздердің қолдауларыңызбен мен осы жерде отырмын. Барлықтарыңызға рахмет. Керемет. Барлық балаларға, жастарға айымның ата-анасы сияқты ата-ана тілейміз, түсінігі мол. Ал сізге Шұға ханым осылай жас балаларды тәрбиелеп, кішкентай кездерінен қолдарына қалам ұстатып, шеберліктерін арттырып жүргендеріне алғысымызды білдіреміз. Осындай өзіңіздің керемет шәкірттеріңіз көп бола берсін дегіміз келеді. Рахмет көп-көп. Ал құрметті достар, өкінішке орай тобыл тынысы бағдарламасының бүгінгі саны өз мәресіне жетіп қалды. Бір жарым сағат бойы бізбен бірге болып, бір толқында болып, өздеріңіздің бір жарым сағаттық түскөзіз уақыттарыңызды бізге қиып, осындай керемет көңіл күйде болғандарыңыз үшін сіздерге алғысымызды білдіреміз. Және әрқашан бізбен бірге болуларын сұраймыз, өйткені біз тек сіздер үшін ең қызықты қонақтарды шақырып, ең қызықты ақпараттарды іздейміз. Сондықтан әрдайым барлығымыз бір бірімізге кері байланыс жасап, бір бірімізді қолдап жүргенге не жетсін. Дорогие наши телезрители, время пролетело незаметно, поэтому мы не прощаемся с вами, говорим вам до новых встреч. Жетті өзенім, сағынып сені келемін. Алыстап кетсем өзіңнен, өртенер менің өзегім. Жетті су, жетті өзенім, сағынып сені келемін. Жетті су, жердің жанаты, жанатым менің өзенім. Өзенім. Жарқыраған жап жарық нұрлар, жеті су елім.
сана жоларан каган, жүрегім соған балқыған, махаббатым бар қыраным.